2018 жылы жаз айында құрылды. Қазіргі таңда біздің бағытымыз құрылыс материалдарын шығару, яғни оның ішінде жылу оқшаулағыш, көбікті полистирол тақталары, қарапайым тілмен халықтың арасына кең тараған пенопласт дейміз. Біз бұдан бөлек полистирол өнімін шығарамыз. 2022 жылы жыл аяғында біз көмек ретінде өңірлік инвестиция орталығына жүгінген болатынбыз. Әрине қолдау таптық, қолдау тауып көрші елі шикізат алдырттық. Қазір жұмыс жасаудамыз. Қазіргі таңда тұрақты 8 адам жұмыспен қамтылып отыр. Одан бөлек полистирол өнімі дедік қой. Ол жақта 12 адам жұмыс жасайды. Жалпы 20 адам. Алдағы уақытта негізі кеңейту мақсатында осы жұмысшылар санын 50-ге жеткізсек па деген ойдамыз. Бізде сұраныс осы Қызылорда облысы барлық ауданда, ауылдық округтер және көрші қазір осы былтыр күзден бастап кірдік Түркістан облысына. Оның ішіндегі Жетісай, Қазығұрт, Сарыағаш, Жезқазғаннан бері де тапсырыстар, Ақтөбеден. Артықшылығы жалпы негізі салқынды ұстайды ғой сырттан.